Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі әңгімеге кішкене бір ерекше жаңалық қосқым келіп тұр. Мен түс көрдім. Соны бірінші жоғары жіберсеңіз. Түсінде деген бір ақ өзім денемді көрдім да. Денем деген шашылып жатыр екен. Ет бұлшықтарынан жерде, аяқтарынан жерде бір жан тұр. Ақ жан. Өзім түсініп тұрмын. Ақ жан. Біртіндеп, біртіндеп аяқтарымды, бұлшық еттерімді, қолдарымды жанға жинап жатыр. Соны жоғары берсеңіз. Мінекей, бұл осындай енді қазіргі түс шору деген жалпы бүкіл адамзат қандай жағдайда болсын, осына қазақта бар ғой, түсің түзелмей, ісің үзілмейді дейді. Сол енді түсіңде өзің сатылар болады, уақилық дәрежесі болады, оның бір аяндық дәрежесі болады. Оның өзі енді түстеген мына жанға берілетін ақпарат қой. Біз жан арқылы түсті көреміз. Қазір ғылымдар айтып отыр да, адам бір есімен, ол басқа бір жағдаймен байланысты жалпы. Жан болса түс болады, жан жоқ болса түс жоғалады мінекей. Сондықтан енді бұл енді қазір сенің осы осы мына ордаға келіп тазарып жатсың, осындай бір рухани жеті атаңа жалғанып жатсың осы тағдырыңа. Енді соның енді мына нәсілдік бір белгісі. Адамның жаны өмірге үш рет келеді, үш рет қайтады. Осыны Құранда 41-ші аятта сүреде ескерткен 11-ші аятпенен. Ей арабым, мені екі өлтіріп, екі тірліктің осыдан шығар жол бар ма дейсің дейді. Онан кейін сендерге есік жабылады деген. Енді қазір мысалы сенде үш жанның белгісі бар. Кейбіреулер мысалы бірінші жанмен келеді, кейбіреулер екінші дәрежемен келеді, кейбіреулер үшінші дәрежемен келеді да. Сол сенен сол бір жанның дәрежесі кезінде осындай тозақтан шашылып кеткен шаң болып. Көрдің ба? Сен денеңнен шыққан бәрі қуаттар осы табиғатқа жаратылысқа тарайды, жәндік болады, неше түрлі аң құсқа қарай өтеді. Табиғаттың кезде ол, бірақ ол сенікі жан соның бәрін көріп тұрады. Жан сенің өзің соны. Бұл айтқанда бұл бір ғылыми жан ахуалы. Бұл да үлкен артығында ғылым тұр. Енді соны қайттан саған жиналып жатыр. Анау сонан қайттан сен қуат бір тұтас қуатқа айналып жатырсың. Яғни сені жалғыз жаратты. Сен жалғыз болып Алланың алдында болуың керек, сонда сен мына шартылып кеткен қуаттарың бәрін жинауың керек. Сондықтан енді қазір сен енді тек қана сен өзінің осы Алланың берген жалындан кейін сол қуаттарды жинасаң, ол жан сенімен қоштасады бір күні. Яғни басыңменен өзіңді қоштасатындай жағдай болады, я бір өлімнен өткізеді, сонда үш рет сен өлім сатынан өткізесің. Сонда үш кезең дейді осыны. Осы барлық нәрсе осы үш кезеңменен соның ішінде қарай кете береді. Мына біз тасбихта да үш нәрсе бар ғой. Субханалла, әлхамдулла, Аллаһу акбар деп біз тасбихтардан осы үш кезең біздің осы өмірлік мына тылсымменен Алланың көркем барлық айналып келгенде осы қасиеттерін Алланың жаратқан 99 көркем есімі. Енді 99 көркем есімін арабша әртүрлі белгілеп қояды да, сосын біз ол бір адамның болмысынан тыс тек қана Аллаға ғана тән бір нәрсе дейді да, жалпы айтқанда осы адамның жаратылысында 99 нәрсе оны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, Алла тағала сендерге 100 махаббаттың 100 сипатын жатты, оның бір сипатын ғана бар, қалған 99-ын жасап қойған деген. 99 жасырмай сол көркем әсет, сол қасиеттерді біз меңгеруіміз керек. Міне осы қасиеттер енді ол қандай дәрежеде болады? Ол қасиеттер қалай бейнеленеді? Жан бұл жерде қазіргі біздің мазхаб біліміміз болсын, қандай білім болсын, түсті жоғары жүрсін. Жаңа сол бұл күнде осы айналып келгенде бұл түсті жоғары үшінде сол масқаның бәрі болсын, бәрі болсын жан туралы ғылымды жоғалтып жібергенді. Жоғалтып жіберген сосын енді түсті жоруды баяғы түс жорудың несі бар, бір алма көрсең, бір несібе дейді, нан көрсең, былай деп осындай әртүрлі бар. Бірақ қазіргі заман сенің түсіңнің өзі үлкен бір ол дәреже қазір сені көріп отыр. Яғни бұл сенің рухани дәрежеңнен хабар береді. Сен енді жаныңды өзің мына жаныңа қожалық дейді ғой, соны қожалықтан береді. Яғни сен жаныңа қожа бола бастадың. Осыны енді бұл неге? Бұл енді саған бергенде сен қазір бірден сол қожа болып кеттің дейміз. Яғни ол саған қасиет Алла тағала берді. Алланың сыйы деп көрді. Бұл берген аян саған. Аян берді ма? Енді сен ізденгеннен кейін осыны ізденіп әрі қарай сен тақуалықты жетілдір деген белгі ғой. Сен жаңағы қожа болып елесің енді. Мен жаңағы түсінгенім, жаңағы түсінде байқап отырмын. Бір бірін деп жинап жатыр екен. Бірінші аяғым келеді, сосын бұлшық етім, сосын қолым келіп жатыр жаңағы жүрім. Қозғалады. Мен өзімше жорғаным жаңағы жаным тазарып, жаңағы басқарумен. Иә, жинап жатыр өзін жаңағы. Иә, дұрыс. Міне көрдің ба, көрдің ба, егерде осыдан туындайды ғой. Бізде қазір айтады, біз ауырмаймыз дейді. Жастар алмай. Қарасам, мықты жас кезімде ауырған жоқпыз.
көп мысалы жалаңаш жүрген, осы шалбар киген, шашын жайған қыздарымыз қарасаң ауырмайды, мықты көген. Осы бір еуропалықтарға ұқсап бара жатырмыз, бірақ неге ауырмаймыз? Ауырмайтын себебіміз жан жоқ. Яғни жан. Көрдің бе? Аяқ, қол, бәрі шашылып кеткен, оларда жан жоқ. Енді жан пайда болған жерде біз ауыра бастан дүреу дәрігерге жүгіреміз. Яғни көрдің бе? Жан бар жерде ауру бар. Сондықтан Шәкәрім атамыз айтқан, ол неген байланысты? Ол мимен байланысты. Шәкәрім атам мынандай айтқан, мынандай бір несі бар, мисізде ауру болмайды деген. Енді болашақта әрбір әңгіменің басында түсті жорып жаңалық қылайық, талай-талай түс көргенбіз, соны болашақта жоримыз.